Бәріңе сәлем, бүгінгі видеода новый 300 мыңға сборка болады. Бұл қазіргі кезде ең арзан сборка. Егер AliExpress пен OLX санамағанда осыдан арзан болуы мүмкін емес. Сондықтан видео қызық және пайдалы болады деп ойлаймын. Лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңдар, ал біз видеоға кеттік, короче. Компьютеріміздің ортаңғы миын біз процессорден бастаймыз. Осы жолы біздің процессорымыз Intel болады, себебі Intelден арзан процессорлар өте аз. Және бұл жерде бізде ең выгодный процессор ол Intel Core i3 10100F. Сокеті LG1200 және белый ветерде OEM версиясы 43400 теңге тұрады. Процессорде 4 ядр және де 8 поток бар. Бұл AMD-ның осындай бюджеттегі кейбір процессорінен қарағанда выгоднылау. Тактовый частотасы 3600 МГц, объем кэші L3 6 МБ және де кіріктірілген графикасы жоқ. Бұл дегеніміз бұндай процессорлерде ішінде өзінің слабый видеокартасы болмайды деген сөз. Және ол үшін де сендер бөлек ақша төлемейсіңдер. Сондықтан да процессордың соңғы жағында F деген әріп бар. Ал F-сіз i3 100 көретін болсақ, оның бағасында кәдімгідей айырмашылық бар. Бұл процессордың TDP-сы 65 Вт, яғни боксовый куллерді де көтере алады. Бірақ та біз басқа шаралау куллер аламыз, оны кейінірек айтамын. Процессордың өзінің 4 ядр және де 8 потогы болғандықтан осы кездегі ойындарға және де басқа да 3D программаларға жарайды. Бірақ та 3D программалардағы қиын жұмыстарды істей алмайды. Енді біздің бюджетіміз аз болғандықтан осыдан басқа процессорлерге қараудың да шансы жоқ. Ал бұл процессордың бағасына қарамастан бұған конкурент вообще жоқ. Процессордың ядросы аз болса да, каждый ядроға өзінің производительності мықтырақ. Яғни кейбір 4 ядер AMD-ларға қарағанда бұның ядросы мықты. Және AMD-дан басым алып тұрған плюсы оперативный памятқа көп ақша кетірмейтініміз. Себебі бәріміз білеміз, Intel-дің процессорларына AMD-ніңкіндей оперативный памяттың көп частотасы керек емес. Ал i3 100-ға даже 2666 МГц жетеді. Сондықтан осы процессорды аламыз. Процессорден бөлек келесі бізде материнский плата жүреді. Осы жолы материнский платамыз MSI H410MA Pro. Форм-фактор стандартты micro ATX. Оперативный памятке DDR4 2 слот бар. Каждый слот көтеретін частотасы 2133-тен 2933-ке дейін. Оперативный памятке арналған максимальный объем 64 ГБ. Материнский платаның басқа материнский платадан артықшылығы M2 слоттың болуы және видеокартаға арналған PCI слоттың темір болуы. Ал минустарына цепь питаниясындағы радиатордың жоқ болуын жатқысақ болады. Материнский плата өздігінен функционалды және де жақсы жұмыс атқарады. Бұл бізге ең керегі және Intel-дің процессорлеріндегі ең маңызды зат. Себебі егер процессорың i3 болса, бұдан артық ештеңе керек емес. Сендердің әрқайсының әр қалаларында әртүрлі бағада 30 мыңнан 35 мыңға дейін болады. Сондықтан да менің кеңесім сендерге осы материнский платаны заказ беру керек. Келесі материнский платадан кейін сразу оперативный памятті айтып кетейік. Осы жол оперативный память біздің ескі досымыз HyperX болады. HyperX туралы ешқандай претензия айтудың керегі жоқ. Бұл компания өте надежный және де бәрімізге пайдалы. Бірақ та оның ең үлкен минусы көтеріңкі баға. Ал оперативный память жақтан айтатын болсақ, бұл жерде ең выгодный HyperX болып тұр. Оперативный памяттің көлемі 8 ГБ DDR4, частотасы 2666 МГц, тайминг CL16. Памяттің плюстарына охлаждениеге арналған радиаторлар мен XMP профилдің поддержкасы жатады. Ал минусы көтеріңкі баға. Себебі бағасы менің қаламның статистикасымен 22 мың теңге болады. Егер сендер осыны алатын болсаңдар, 2 штуктан аласыңдар. Себебі 8-ден 16 ГБ алатын болсаңдар, двухканальный режим деген ашылады. Ал двухканальный режим мен қарапайым режимнің арасында үлкен айырмашылық бар. Сондықтан да заказ берсеңдер, осыдан 2 заказ бересіңдер. Келесі бізде видеокартаны таңдау ең қиыны болды. Себебі қазіргі дефициттен даже таңдай да алмайсыңдар. Бұл бюджетте бізге келсетін тек қана GTX 1650. Мына жерде сендерге даже таңдаудың да керегі жоқ. Қайсы арзан және де қайсы выгодный, соны алыңдар. Тіпті бір вентиляторлы болса да ең бастысы болса болды. Және бюджетке кіру үшін ең арзанын алуға тырысыңдар. Бірақ та алдарыңда GDDR5 немесе GDDR6 арасында таңдау болса, GDDR6-ны таңдауға кеңес беремін. Себебі бұда жылдамырақ память болады және де производительность көбірек болады. Видеокартаны егер алсаңдар, қазіргі кезде нормальный ойындарды көтере алады. Конечно, новый ойындарды көтермейді, бірақ та 2019-ға дейінгі ойындарды ультрада, высокийда ойнауға болады. Бағасы қазіргі кезде октябрьдің басында 170 мыңнан 200 мыңға дейін. Өздерің қандайын табасыңдар, сондайын алыңдар. Бірақ қандай дегенде ең арзаны болу керек. Қысқасын айтқанда өздерің түсініп аласыңдар. Келесі бізде выборда тұрған ол память накопитель. Бұл жерде екі вариант бар. Бірінші 120 ГБ SSD және 1 ТБ жесткий диск аламыз. Екінші вариант 240 ГБ SSD аламыз. Ал жесткий дискті кейінге қалдырамыз. Негізі мен сендерге екінші вариантты таңдауға кеңес беремін. Себебі 240 ГБ басында саған жетеді. Ал менің SSD-дан таңдауым Adata Su 630 240 ГБ
деген версияға түсті. Бұл SSD-ның конечно минусы, интерфейсі SATA 3, бәрің NVMe көргілерін келді, мен түсінем. Бірақ та оның бағасы да қымбат болғандықтан осыны алуға мәжбүр болдық. Бірақ бұның да жылдамдығы өте жақсы. Яғни скорость чтения до 520 мегабайт в секунду, ал скорость записи 450 мегабайт в секунду. Негізінде 240 гигабайт Windows-қа және 2 ойынға жетеді. Мысалы, былай істесеңдер болады. Бір ойын жазасыңдар, оны өтесіңдер, удалить етесіңдер, новыйын жазасыңдар. Ал кейінірек ақша болған кезде 1 терабайттық жесткий диск немесе NVMe SSD ала саласыңдар. SSD-ның бағасы октябрьдің басында 15 000 теңге, бірақ та одан көтерілмейді деп ойлаймын. Заказ беруге болады. Келесі компьютердің бөлшегі блок питания. Менің әр кезде және барлық кездегі таңдауым ол Cougar HTC 600. Себебі бұл блок питания менің компьютерімде тұрғандықтан сендерге смело кеңес бере аламын. Блок питанияның мощності 600 Вт және стандартты сертификат. Материнский платаға арналған коннектор 20+4. PCI коннектордан 6 пиннан 2, Molex-тан 2-4 пин және де SATA-дан 6 коннектор. Блок питанияның артықшылығы япониялық конденсаторлар орналасқан. Вентилятор бесшумный, бағасы менің уақытыммен 20 000 теңге болады. Келесі процессорге арналған кулерде Intelдің өзінің боксовый кулері жетеді. Бірақ та біздің процессорымыз OEM болғандықтан біз басқа кулер аламыз. Осы жолы бізге 3000 теңгелік Deepcool Gamma Archer болады. Кулердің дизайны өте қарапайым және вентиляторы өте үлкен. Минусы, конечно, радиатордың кішкентай болуы, ал плюстары орнату өте оңай және де ТДП-сы 95 Вт. Бұл бізге жетпек түгілі артық болады. Өйткені процессор қатты ыстықта емес. Кулер менің уақытыммен 3000 теңге болады. Сендердің уақыттарымен де 3000 теңге болу керек. Өйткені бұның бағасы ешқашан өзгермейді. Келесі соңғы бөлшек компьютердің корпусы әркімнің өзінің вкусына байланысты болу керек. Даже сендер телевизордың коробкасына да құрастырсаңдар болады. Бірақ та бұл жерде әркімнің өзінің вкусы болғандықтан менің де вкусым бар. Осы жолы мен таңдауым Zalman S3 деген корпусқа түсті. Корпустың бір жақсы қап-қара түсті және де минималистичный. Ешқандай артық керек емес детальдары жоқ. Өздігінен корпус ұзын, бірақ та қалыңдығы аз. Бұл қатты бізді мазаламайды, себебі біздің кулеріміз өте кішкентай. Жанындағы панель стеклодан жасалған және алдыңғы панелінде USB 2.0 және бір USB 3.0 бар. Сосын, как обычно, қосылып өшуіне және перезагрузкаға арналған кнопкалар, одан кейін микрофон мен наушникке арналған разъемдар бар. Корпустың дизайны бәрі жақсы және іші кең, заказ берсеңдер болады. Бағасы 17 000 теңге, ссылкасы описанияда. Енді қазір мен сендермен қоштасамын, бірақ та осыдан кейін ойындардағы тесттер болады. Егер де видео ұнаса, лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер. Және комментарияға видеокарталар жайлы өздеріңнің ойларыңды жазсаңдар болады. Менің осы видеодағы озвучкам аяқталды, енді сендер ойындардағы тесттарды көре берсеңдер болады. Осымен давайте, короче.